Сәлем достар, сіздермен бірге Мадина. Біз бүгін өте дәмді болып шығатын екі түрлі самса дайындаймыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен қамырын дайындаймыз. Бізге су, жылы және ұн қажет. Судың үстіне 1 шай қасық тұз салып, жақсылап араластырып, қамыр ұнның үстіне құйып, қамыр қылып илейміз. Мінекей бізде жұп-жұмсақ өте әдемі қамыр пайда болды. Бетіні жауып, 15 минутқа тұндырып қоямыз. 15 минуттан соң 2-ге бөліп, бір бөлігін жая бастаймыз. Жайылған бөлігін осылай орап алып қоямыз. Екінші бөлігін жаямыз. Арасына біраз ұн себуді ұмытпаңыздар, әйтпесе орап қойылған қамыр тез бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Жұқалап жаямыз. Жайылған қамырымыздың үстіне сары майды қысқа толқынды пеште ерітіп, біраз суытып барып, осылай жағамыз. Ыстықтай жақсаңыздар, сары май еріп, ағып кетуі мүмкін. Екінші бөлігін осылай бетіне қойып шығып, оның да бетін сары маймен осылай жағып шығамыз сары майды. Шетінен бастап осылай ораймыз видеодағыдай. Видеодағыдай жасап, шұңғылдау ыдысқа салып, бетін осылай жауып, тоңазытқышқа 3-4 сағатқа қойып қоямыз. Салмасын дайындаймыз. 2 пиязды ұсақтап турап, алдын ала тартылған сиыр етінің үстіне салып, оның үстіне тұз және қарабұрыш саламыз. Бәрін жақсылап араластырамыз. Қалауыңызға қарай, мен үстіне 2 ас қасық көлемінде сұйық май құйдым. Қалауыңызға қарай, құйрық май қоссаңыздар болады, сұйық май қоссаңыздар болады. Қамырымыз дайын. Менде 3 сағат көлемінде тұрды мұздатқышта. Алып, бөліктерге бөлеміз. Шетінен жая бастаймыз. Осылай дөңгелектеп жаямыз. Ортасына салмасын салып, түйе бастаймыз. Видеодағыдай түйеміз, ортаға жинап, осылай ортасын біраз ашық қылып қалдырамыз. Екіншісін көрсетейін. Оны да осылай ортаға жинап, ашық болған жерін осылай қатты бекітіп, оны осылай айналдырып қоямыз теріс жағын. Бізде осылай 2 түрлі самса шығады. Қалауларыңызға қарай бір түрлі қылып жасасаңыздар да болады. Дастарханда ерекше көрінеді. Өте оңай түйіледі. Мінекей дайын. Өте әдемі болып түйілді.
Листтің үстіне пергамент қағазын төсеп, үстіне орналастырамыз. Бір жұмыртқаны алып, бетіне жағып шығамыз. Қалауларыңызға қарай, үстіне күнжіт, мак сепсеңіздер болады. Мен ақ күнжіт қолдандым. «180 градуста қызып тұрған пеште 35-40 минут пісіреміз. Мінекей, біздің самсаларымыз дайын. Қараңыздар, қандай керемет қып-қызыл болып пісіп шықты. Асты да үсті де қып-қызыл. Мінекей, ортасы толық пісіп шықты. Бізде қатпарлы қамыр болғандықтан қамыры өте дәмді болып шықты. Сіздер де үй жағдайында жақындарыңызға, балаларыңызға дайындап беріңіздер. Мерекелік дастархандарға дайындасаңыздар өте әдемі болып шығады. Менің каналымда бұдан да басқа самсалар бар. Кіріп қараңыздар. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.